Астана қаласында С гепатитін балалардың жатпай жұқтыру оқиғасы бойынша бас прокуратура мен СЕС мамандары тексеру жүргізбек. Ана мен бала орталығында аққан ауруынан емделіп жатқан 30 балаға екінші кеселдің қайдан жұққаны содан соң ғана белгілі болады. Причина заражения детей не установлена. Қалай жұқтырғаны әзірге белгісіз. Қазір республикалық санэпидемиялық комитет тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нақты себебі 3-4 аптадан соң белгілі болады. Әрбір балаға қалай жұққаны жеке-жеке тексеріледі. В течение 3-4 недель. Шілденің 23 күні аталмыш орталықта балалар жатқан ата-аналар перзенттерінің емделу орнына ауру жамап алғандығын айтып дабыл қақты. Ауруханада жұқтырғандықтан бұл қанды қайта құю кесірінен дегенді. Ну, врачи как бы посмеивались, говорят, у вас не кровь человека, ребенка, а кровь как мутантов, потому что там чего только не было. Бұндай оқиға бұдан бұрын да орын алды. 2010 жылы Зульфия Майсиченкінің 1,5 жастағы қызы Алинада ауруханада жатып, С гепатитіне шалдығады. Дәрігерлер болса, аққан ауруының жаңа мәселе осындай болады деп сендірген. Алайда бұны израильдік дәрігерлер жоққа шығарыпты. Яғни Алинаға гепатит қазақстандық дәрігерлер кінәсінен жұққан деген. 21 миллион теңгеден астам қаржыға емдеткенімен де қос індетті көтер алмаған кішкентай Алина үшке таяған шағында шетінеп кетті. Күйінген ана республикалық балалар педиатриясы және хирургия орталығынан балалары екінші ауру тапқан өзге де ата алармен бірге сотқа жүгінеді. Алайда нәтиже жоқ. Все суды проиграны, а все равно еще хотелось бы... Барлық соттан ұтылдық, бірақ та бұл ауруды қанырағымен ауратындар ғана емес. Кез келген адамның жұқтырып алуы мүмкін екен, бәрі білсе екен дейміз. Тіземдетіп жүріп, немесе қан құйдырған кезде жұғады. Ең сорақысы бұның бәрі біздің ауруханаларымызда орын алуда. Это все возможно в наших больницах. Это далеко ходить не надо. Денсаулық сақтау министрі отставкаға кетуі тиіс. Індеттің анау-мынау жері емес. Ауруханада жаппай жұғуына алаңдаған қоғам белсенділері қателіктің түзелмей отырғанына наразы. Лейкемия және С гепатит мен сырқаттанған сәбилерге көмек көрсетумен айналысатын ұлағатты жанұя қорының төрайымы Марианна Гурина осындай талаппен президентке хат жібермек. Я очень хорошо. Мені Қайырбекова ханымға артар ешқандай кінәм жоқ. Алайда бұл жүйелік қателік, яғни қарамағындағылар қателік үшін министр жауап бермесе болмайды. Себебі бұндай оқиға бірнеше рет тіркелді және бұл медицина саласын реформалау мерзімінің жеткенін көрсетеді. Сотни детей. С гепатитінің ауруханадан таралуы 2010 жылы да тіркелді. Сол кездегі денсаулық сақтау министрі Рақсылық Тосқалиев енді қайталанбайды деп сендіргенді. Және де шымбенттік сәбилердің жаппай іспетке шалдыққаны да осыған ұқсас жағдайда орын алды.